Neke kıyganda sorayım jastardan. Men ja osunda kele jat namaz okuyduğun bir jigittin nekesin kıyıp berdim kazir osı şamga deyin. Sorap atırım ayelin ekeuin kança waktka deyin bakıttı bolguların kelet dedim da. Bar ma ayelin bar ma? Kança waktka deyin bakıttı bolsak deyip otursun ayelin ekeuin? Soğuna deyin? O kay jıl ol? Kança waktka deyin bakıttı bolsak deyin ayelin ekeuin? Екі дүниенің бақыты нәсіп етсе. Міне жауап. Сосын анау жігітке айтамын, қанша уақытқа дейін бақытты болсақ деп айтасың, өлгенше ғой дейді де. Ертең жәннатта бірге болғарың келмей ме? Бізде ниеттің өзі жоқ та ондай ше. Ертең қатын бала-шағамен жәннатқа кіру деген ниет жоқ қой бізде. Өтірік барасыз ба? Ана. Көрінеді сондықтан жаңа айтқан имамдар бар ма? Хадис жинаған имамдар барлығы біріншіге оқып қойған ғой соны ше. Жа иннамал амалу бинният деген барлық амал ниетке байланысты дегенді бірінші қып хадис қып қойған бірінші хадис қып қойған. Өйткені мәселең бар сонда. Ана кітапты алдың, не үшін оқиын деп жатсың? Ниетке байланысты ғой, не үшін? Білім алу үшін ба? Жоқ, бір екі хадис аттап алып жұрттың алдына сайрау үшін ба? Не үшін? Ниет, не үшін ниет? Ана жерде. Сосын пайғамбар сұлам айтады, әрбір адам дейді, өзінің ісінің маманы болсын дейді. Ана Омар ибн Хаттаб деген кісіні танисыздар ма? Кім болған? Сахаба. Үшінші халифа болды. Сахаба болған, бұрын түйеші болды, кейін сахаба болды, одан патша болды, халифа болды. Патша ғой енді. Осындай жас жігіттермен кездескен кездегі бірінші қоятын сұрағын білесіңдер ма? Омардың жастармен кездескен кездегі ең бірінші қоятын сұрағы жастармен кездескен кезде. Не кәсіп істейсің деп сұрайды екен. Не кәсіп істейсің деп сұрайды екен. Сонда бір отбасыңды асырайтын бір кәсіпті айтатын болсаң, өмірің босқа өтіп баратқан жоқ екен ғой деп риза болып қалады екен да, сондай бір жақсы сөздер айтып та. Ал қолынан дым келмейтін қатынның пособиясына, әкешесінің пенсиясына қарап отқан болсаң, жақтырмай өтіп кетеді екен да. Жақтырмай деген. Мына жақында естідім, бір кемпір мен немересі ғана үйде тұрады екен, 20 жасар немересі. Екеуі шай ішіп отқанда кемпір айтқан екен, балам, ана сен мен жастан кім жұмыс істеп ақша тауып жатыр екен ғой, бармайсың ба? Десе телефон шықып жатыр, қойшы істеп, жұмыс істеп, ярхамука, жұмыс істеп машина алса да одан ары білгенін қыла берсін, маған бәрібір деп телефон шықып. Ертеңіне тағы айтып, онда жұмыс істегің келмесе анау класстасың оқып жатыр екен ғой бәлен жерде. Барып оқымайсың ба? Қойшы, маған бәрібір, оқыс оқи берсін, бай болып кетсе одан ары, маған бәрібір деп. Сонда кемпір айтқан екен, негізі маған да бәрібір, просто шайдың үстінде әңгіме болсын деп айтып жатырмын деп. Бірінші кезде ана баланы ойлап қалдық та ақымақ екен деп. Сөйтсек, нағыз бағыт бағдар беретін үлкен кісінің өзі де ұмытып тұрған жоқ та бұл жерде. Бұл неден шығады десек, тағы да есеп дұрыс емес, есеп дұрыс емес. Қай жерден есебіміз дұрыс емес десек, мұсылманның мойнында білуі тиіс қанша парыз бар еді? Білуі және істеуі тиіс болған 40 парыз. Негіз парыз одан да көп, бірақ ұстаздар, имамдар жиналып, жалпы халыққа 40 парыз қойып жатыр да, жалпы халықтың. Жұрттың бәрі ғалым болмайды ғой енді. Қарапайым халық істеуі тиіс болған 40 парыз бар, білуі тиіс болған. Соның ішінде 5-еуі исламда, 7-еуі иманда, 12-сі намазда, 4-еуі дәретте, 3-еуі ғұсылда, 4-еуі таямымда, 1-еуі білімде, 1-еуі хайз нифаста. Не қалды? Жақсылыққа шақыру мен жамандықтан қайтару қалды. Кімде кім өзін мұсылманмын деп есептейтін болса, мұсылманмын деп есептейтін болса, онда жақсылыққа шақыру, жамандықтан қайтару мойында не екен? Парыз болады екен, парыз. Біреуі айтып сен құтылып кететін нәрсе емес ол. Парыз. Бізді осыны жас кезден біздің бойымызға сіңірмей жатыр екенбіз ғой біз. Имаммын ғой. Кейде кәдімгідей ойлаймын, ертең ақыретте біздің жауабымыз қатты болатын шығар. Өйткені бізді Құдай түк білмесек те төрге шығарып қойды. Ең әдемі дәм тамақтың бәрін бізге берді. Ондай машинамыз болмаса да байлардың өзі машинасын, қымбат машинасын алдына ашып, алдына отырғызып қойды бізді. Бірақ халыққа 40 парызды айтпаған екенмін ғой деймін да. Ертең жауабымыз ауыр болатын шығар біздің деймін. Қарапайым 40 парызды айтпаппыз ғой халыққа. Бізде қазір кейбір мысалы мынандай бір оқиғалар болады. Бір қырылып атқан,
соттасып аткан, ажырасып аткан жерлерге де апарат биздик. Постоянно төрдө эмес биз айтпакчы. Кеде де боктоо эсип кайтатын кездерimiz болот. Ана бир алкаш барып төбөлөсүп, бирөөнүн катынын уруп кеткен, анлар сотко берет, акыр кырылып жаткан кезде кечирим суроого биз барам туускан го, энди агайын го анда. Ол кезде молда жагалак бу деди ана белдерчи. Амал жок барасың го энди. О, иттин балдар келиндер ма дейт ана. Иттин балдарына биз де кирип турасың го, кечириңиз, кечириңиз дейт. Сондай бир кешірім сұрайтын жерлерге бізді еріп барады әр түрлі жерге. Енді кейбір жерге барсаң, ана оңбаған бір бәлен бүлдіріп кеп тұрған ана бала бар ғой, қасында үлкен кісілермен келгенде үлкен кісілерден ұялып құрметін жасайтын кісілер де болады. Басына іс түсіп тұрса да ше. Барлық жер жаман емес қой, енді кейбір кісілерде болады ондай. Сонда айтайын дегенім, ана бір жас жігіт мені ертіп барды, молдеке жүріңізші, жүріңізші деп. Ағайындарымды ертіп алдым, сіз де жүріңізші деп. Ертіп алады. Барсаң 60-қа келген, 70-ке келген кісілер тұрады ғой. Сосын мен әдейі айтам ғой, әдейі айтам. Ей, мына үлкен қариялар бар, мен немесін ертіп әкеп тұрсың деп. Аналардың көзінше әдейі айтам да. Бар ғой мына кісілер бір ақ ауыз сөз айтады, шешіледі ғой мәселенің барлығы деймін де әдейі. Сөйтсем айтады, біз айтқан мен шешілмейді ғой деп тұр да анау. Түсініп отырсыздар ма? Есеп дұрыс емес, дұрыс қартаймағанда солар айтады да, біз айтқанмен тыңдамайды ғой біз дейді да. Соған біз бала кезден 40 бар түсіндіріп қойғанда ғой ана кісіге, сіз мұсылмансыз ба? Иә? Онда жақсылыққа шақыру, жамандықтан қайтару парыз ғой деп айтып қойғанда ше, біз айтып қойғанда имамдар. Сонда анау адам Құдайдан қорыққаннан ұнамай тұрса да сенің ісіңді, иә мынауың дұрыс емес, Құдайдан қорғы деп айтатын еді ғой, дұрыс па? Соны қазақ айтады. Бір жерде бір нәрсе бұзылған кезде, бір семья бұзылған кезде, бір әулет бұзылғанда, бір семья бұзылған кезде біздің қазақ айтады. Әй дейтін әже жоқ, қой дейтін қожа жоқ екен ғой деп сразу өзінің несін береді ана жерде. Бағасын, есебін береді. Түсінікті болып жатыр ма, болған жоқ па? Бір әулет қирап жатыр ма, бір семья далбасылап жатыр ма? Демек соларға әй деп айтатын әже, қой деп айтатын қожайын жоқ. Олар қайда? Олар айтқанмен бізді тыңдамайды ғой дейді да. Ал 40 парызды білгенде, жақсылыққа шақыру, жамалықтан қайтару парыз екенін білгенде, ұнасын ұнамасын айтатын еді да олар ше. Бұны неге айтып жатырмын жастарға? Не үшін айтып жатырмыз? Ертең сол шалдар ұқсап қалмаңдар деп жатырмыз. Біз айтқанмен тыңдамайды ғой бұлар деп жастарға қарап. Демек басынан айтылмағанда ол нәрсенің бәрі ше. Басынан айтылмағанда жақсы нәрсеге шақыру. Мысалы мен осы қалада бір жақсы бір іншегім бар. Тамаша жігіт. Бала кезінде әкесі ертерек қайтыс болып кеткен. Сонда 12 жасына ма толғанда ма әкесінің ағасы балам жүр деп қолынан ұстап мешітке апарып дәрет былай алынады балам деп дәретін алдыртып жұма намазына кіргізіп мына жұма намазына қалма әкеңе де Құран бағышталады мына жерден деп үйреткен. Мен одан кейін жұмадан қалған жоқпын дейді. Сол дәретті әлі алам дейді да, қазір бес уақыт намазда қажылығын жасаған бір емес бірнеше қаншама адам қажылыққа баруына себепкер болған. Мысалға дейтін да, сонда анау ағасы не көрсетті сонда? Ағалық, қариялық, жақсылыққа шақыру, жамандықтан қайтару деген парызға амал жасады ма, жасаған жоқ па? Жасады. Міне бүгінде намазхан семьясы бар, бәрі намазда, бәрі орамалда. Басы дұрыс болды да, басы. Ана. Ал қазір бізде біздің деңгейіміздің, санамыздың өте төмен дегені, өте төмен деген білім алуға, кітап оқуға не қылмайды екенбіз ғой біз ше. Кітап оқитын болсаң тарихыңды білесің. Кітап оқитын болсаң сөздік қорың күшейеді. Кітап оқитын болсаң тіршілігіңді, есебін дұрыс жасай бастайсың. Қандай кітап оқысаң да мысалға. Сөйтеміз да біреудің баласына қызығып отырамыз да одан кейін. Сол үшін ағайындар таң намазының алдында тұруға бәрімізге Алла нәсіп етсін. Сөйтіп ғылым қуатын ұрпақ сұрауды ертең ағайындардың мынау басының қосылып жүріп кейінгі әулеттің ұрпақтарына үлгі болатындай соған себепкер болып қалуды. Анау кісі намаз оқымай жүр ағайындардың ішінде. Ана бір қыз қайтып келіп отыр. Оның ақ қайтып келіп отыр ол. Әйтеуір біздің үйімізде болмаса болды ғой. Біздің үйімізде болмаса болды. Ана көрші үйде болса да, жақын ағайымыз үйінде болса да бат тиіп отыра береміз ғой. Нақ келіп отыр ана қыз. Мұны сөйлесетін ешкім жоқ.